Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдалдырмада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріміз. 2021 жылдың 10-шы қаңтарында мәжіліс депутаттарының сайлауы өтеді. Осыған байланысты бүгін мемлекет басшысы үндеу жариялады. Пандемия кедергі бола алмады. Облыс 9 айда әлеуметтік экономикалық даму қарқынын сақтады. 3.90-ды жақсы көрсеткіштермен аяқтады. Елде балық шаруашылығы өркендеп келеді. Табысы мол. Әйткенмен ихтиолог маман тапшы. 2021 жылдың 10-шы қаңтарында мәжіліс депутаттарының сайлауы өтеді. Бүгін тиісті жарлыққа қол қойылды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев үндеу жариялады. Енді саяси партиялар төменгі палатаға өз үміткерлерін іріктейді. Сосын орталық сайлау комиссиясына тізім ұсынады. Бұл ретте Конституцияның 51-ші бабына сәйкес барлық талаптар бұлжытпай орындалуы тиіс. Қазақстан Республикасы азаматтығында тұратын және аумағында соңғы 10 жылда тұрақты тұрып жатқан адам парламент депутаты бола алады. Жасы 30-ға толған, жоғары білімді және кемінде 5 жыл жұмыс өтілі бар. Тиісті облыстың республикалық маңызы бар қаланың не республика астанасының аумағында кемінде 3 жыл тұрақты тұрып жатқан адам сенат депутаты бола алады. Жасы 25-ке толған адам мәжіліс депутаты бола алады. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің сайлау жөніндегі заңға сәйкес саяси науқан алдыңғы шақырылым өкілеттілігі аяқталуына кемінде 2 ай қалғанда өткізіледі. Саяси партиялар төменгі палата мүшелеріне үміткерлерді алдын ала іріктеп, орталық сайлау комиссиясына жібереді. Қазақстан халқы ассамблеясы да жоғары кеңес шешімімен кандидаттар ұсыналады. Бірінші. Қазақстан Республикасының парламенті және оның депутаттарының мәртебесі туралы конституциялық заңға және Қазақстан Республикасы парламенті комитеттері мен комиссиялары туралы заңға түзетулер енгізу арқылы парламенттік оппозиция институтын құру мәселесі қарастырылатын және оның қызметін регламенттейтін өзгерістер мен толықтырулар жасалды. Енді парламент мәжілісі тұрақты комитеттерінің бір төрағасы мен екі хатшысы парламенттік оппозиция депутаттары арасынан сайланады. Кандидаттар тізімін ұсыну саяси науқан болатын күннен 40 тәулік бұрын жергілікті уақыт бойынша 18:00-де тоқтатылады. Бұл ретте сайлауға қатысушылар тиісті жарна төлеуге міндетті. Ол әрбір үміткерге ең төменгі жалақы мөлшерінен 15 есе көп. Бұл қаражат 7%-дан көп дауыс жинаған партияға қайтарып беріледі. Олай болмаған жағдайда жарна толық көлемде республикалық бюджетке аударылады. Партиялық тізімге қатысты тағы бір өзгеріс. Екінші, Қазақстан Республикасындағы сайлау туралы конституциялық заңға және саяси партиялар туралы заңда қарастырылған ережелер бойынша парламенттік тәжірибемізде алғаш рет партиялық тізімге әйелдер мен жастар үшін 30%-дық квота енгізілді. Бұл норма парламентке және жергілікті өкілді органдарға әйелдер мен жастарды тартудың тиімді жолы ретінде олардың еліміздегі қоғамдық саяси үрдістерге белсенді қатысуына септігін тигізеді. Алдағы мәслихаттар сайлауы алғаш рет партиялық тізім бойынша өтеді. Тіркеуден кейін орталық сайлау комиссиясы кімдердің саяси додаға түсетінін жариялап, бұқараға таныстырады. Мәжіліс депутаттары мен мәслихат депутаттарын сайлауды бірге өткізу қолданыстағы заңнамаға қайшы келмейтінін және қазіргі жағдайда объективті негізделген шешім. Біріктірілген науқан бұл бюджетті үнемдеу және пандемия жағдайында негізделген әлеуметтік байланыстарды азайту. Парламент мәжілісі мен мәслихаттар депутаттарын сайлау кезінде ұсыну, тіркеу және сайлау алдындағы үгіт мерзімдеріне тоқталып, партиялық тізімдерді ұсыну мен тіркеу мерзімдерін тиісінше 6 күнге қысқартуды ұсынамын. Тәуелсіздік алғалы елімізде парламент сайлауы 6 мәрте өткізілді. Ең әуелгісі 1995 жылы болды, ол кезде төменгі палата құрамына 67 депутат сайланған болатын. Ал мәжілістің соңғы сайлауы 2016 жылы өтті. Ол науқанға 65 партия қатысып, оның үшеуі 7%-дан көп дауыс жинап, заң шығарушы органның мандатына ие болды. Ол кезде депутаттық корпустың 60% жаңарған болатын. Қазір парламенттегі ең ірі фракция Нұр Отан партиясынікі. Оның құрамында 84 депутат бар. Ал Ақжол және Коммунистер партиясында 7 депутаттан. Мәжілістегі жалпы депутат саны 107 адам. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр-Сұлтан.
Пандемия кедергі бола алмады. Алматы облысы 9 ай ішінде әлеуметтік-экономикалық даму қарқынын сақтады. Негізгі салалар 3.90-ды жақсы көрсеткіштермен аяқтады. Бүгін Амандық Баталов облыстық мәслихаттың 62-ші сессиясына қатысып, депутаттар алдында есеп берді. Бірлесе атқарған жұмыстарды қорытып, алдағы мақсат міндеттерді таныстырып кетті. Онлайн есеп, пандемия кедерге емес, көрсеткіштер кесек, 9 ай жетісулықтардың 7000 сағатқа жуық тірлігі. Амандық Баталып негізгілерін айтты, 25 минутқа сыйғызды. Өнеркәсіпте өсім 3.1%, ауыл шаруашылықта 2.4%, құрылыста 11.6% құрады. 712.4000 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. 8.8% өсіммен 437 миллиард теңгеге инвестиция тартылды. Мемлекеттік бюджетке 401,7 миллиард теңге түсім қамтамасыз етілді. Оның ішінде меншікті кірістер 27%-ке өсіп, 203,6 миллиард теңгені құрады. Экономика жаңа сипатта дамуы тиіс, диверсификациялы технологиялы. Президент жолдауының талабы. Алматы облысы үшін бұл өңдеуші сала. 9 айда өсім 4.2%-дан асыпты. Аймағырысын Maraven Food, Lukoil сынды трансұлттық компаниялар тасытты. Жаңалық Наурыз Агро Отан Green Food атты 2 ірі құс фабрикасы ашылды. Есте болар, жыл басында қарапайым заттар экономикасы билікті біраз жасытты. Бар жоғы 8 жобатын бүгінде 176-ға жетті. Аграрлы облыс тарихта бірінші рет өнеркәсіп ауқымын 1 триллион теңгеден асыртты. Ауыл шаруашылығы жыл соңын 894 миллиард теңгемен аяқтамақ. Ауыл шаруашылығын қолдауға ағымдағы жылы 46,1 миллиард теңге бөлінді. Оның ішінде 46 миллиард теңге субсидиялар. Бүгінгі күні масақты дақылдарды жинау аяқталды. 794 мың тонна астық бастырылды. Шамамен 1,9 миллион тонна көкөніс пен картоп, 130 мың тонна жеміс жиналды. 500 мың тонна қант қызылшасын жинап, 50 мың тонна аққант өндіру жоспарлануда. Баталыптың басты жеңісі қант зауыттарын жаңғыртуы, ашылғалы жұмысы жүйеленді. Болашаққа батыл жоспарлар жасауға негіз. 2023 жылы көбейе түседі қант әппақ, аймақ мемлекеттік сұраныстың 70%-ын жаппақ. Тындырымды ісі бір ирригация. Ислам Даму банкінен өзге 5,1 миллиард теңгеге ары қатыздар аршылып, жаңартылып жатыр. Мал құс өсті, өңірде сүт фермасы 82-ге, бордақы алаңы 106-ға жетті. Өз сұранысымызды жауып, экспортқа да шығарып жатыр. Агрокешен 9 айда 93 миллион долларға жуық азық-түлікті шетел асырыпты. Строительство жилья за 9 месяцев введено 712,4 тысяч квадратных метров с ростом на 7,6%. Дамуды айғақтар бір сала құрылыс. 9 айда жетісулықтарға 700 мың шаршы метрден аса баспана беріліпті. Үйге кіргені енді кілт берері бар. Биылғы жоспар 2843 жанұяны үйлі ету. Үштен бірі көп балалылар. Халыққа керегі сапалы сумен жылу жол. Сумен қамту жыл соңында 91, газбен қамту 30%-дан асуы тиіс. Жаңа жылда көгілдір отын қызығын 1 миллион 100 адам көреді. Амандық Баталыптың жемісті тағы бір бастамасы блоктық модульді қазандықтар. 21-і 129 көпқабатты үйді жылытып жатыр. Тағы жасалып жобаланып жатқандары бар. Жолдар да жаңалануда. Биыл тек жергілікті бюджеттен жұмыспен қамтудың жол картасын қосқанда 61,7 миллиард теңге бөлінді. 347 елді мекенде ауылішілік жолдар жөнделіп жатыр. Ал білімде 32 нысан құрылысы жүруде. Бірінші қазанда 6 мектеп пайдалануға берілді. Жыл соңына дейін тағы 2 мектеп пайдалануға беріледі. Қалғандары 2025 жылы аяқталады. Ескі автобустарды ауыстыру үшін мектептерге 1 миллиард теңгеге 770 автобус сатып алынды. 75-те 7000 бірлік компьютерлік техниканы сатып алуға 12,6 миллиард теңге бөлінді. Жеткізу 30-шы қазанға дейін аяқталады.
Пандемия тірлікті тоқтата алмады, бірақ түзетулер енгізді. Шағын және орта бизнестен 5000-нан аса субъекті зардап шекті. Дағдарысқа қарсы шаралар шатқаяқтатпады. Салықтық жеңілдіктер алды, несиелері шегерілді, аренда төлемдерінен босатылды. Кәсіпкерлікті қолдауға түрлі қаржы көздерінен 16 миллиард теңгеден аса сома бөлінді. Алда жағдай қандай болары белгісіз. Әкім биыл әлеуметтік маңызды азық-түлік бағасын тұрақтандыруға 2 миллиард теңге бағыттады. 7000 тонна азық-түлік сатылып алынды. Тағысын тағы. Аз айтылып жүрген жоқ медицина жағы. Депутаттар онсыз да білетін, әкімнің іскерлігін мойындап жүретін. Екі-үшеуі онлайн үрдісте алғыстарын айтты. Қиын-қыстау кезеңде үнемі халықтың арасынан табылып, ел игілігі, облысымыздың өркендеу үшін атқарып жатқан, ұлан-ғайыр еңбегімізді халық бағалап, жерлестеріміз шексіз алғыс білдіруде. Өңір басшысы ретінде облысты жан-жақты дамыту ісіндегі қызметіңізге толағай табыс, мықты денсаулық тілей отырып, еңбегіңізді жоғары деңгейде бағалаймын. Сессия соңында облыстың 2020-2022 жылдарға арналған бюджетінің жобасына өзгерістер енгізілді. Елең еткізер тұсы, жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша Алматы облысына тиесілі трансферттер 3,2 миллиард теңгеге қысқарыпты. Десе де бұл дәнеңе емес. Аталған бағдарлама бойынша дәл Алматы облысындағыдай қомақты қаржы алған аймақ жоқтың қасы. 1051 жоба мақұлданған. Атқарушы биліктің іскерлігі ел игілігі. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Балық ұстаған бай болар. Облысымызда желбезектілер шаруашылығымен айналысатындар саны артып, сала әлеуеті көтеріліп келеді. Мысалы, Есік форель шаруашылығы жылына 250 тонна балық етін өндіріп, нарыққа шығарады. Десекте елімізде ихтиолог мамандар тапшы. Ал аталмыш шаруашылық бұл мәселенің оң шешімін табу үшін өздерінен мектеп ашты. Сөйтіп, биыл 6 айда 30 шақты маман тәрбиелеп шыққан. Ауыл шаруашылығы мамандары мал ұстағанға қарағанда балық ұстаған тиімді дейді. Арықтың бойында алақандай көлің болса болғаны қыс-қыстау, жаз жайлау деп сабылып жүрмейсің. Шабағыңды өсіріп шаруаңды шалқыта бересің. Әне сондай аз шығын мен мол пайда тауып отырған өндіріс ошағының бірі Есік форель шаруашылығы. Ай сайын 20 тонна балық етін нарыққа шығарады. Бағасы мал етінен қымбат болмаса арзан емес. Әр килограммы 1800-ден 2000 теңгеге дейін жетеді. Балықтың падишасы атанған бұл форель тұқымды балықтар өзге су жануарларына қарағанда салқын суда өмір сүруге, өсіп өнуге өте бейім келеді. Мына менің алдымда тұрған бассейнде салмағы 2-3 килограммға дейін жететін 2 жылдық форель тұқымының 30 тоннадайы бағылып жатыр. Балық өсіру Мәрлен Тұрсынәлінің өз мамандығы. 3 жылдан бері осы шаруашылықтың басы қасында жүр. Есік өзені бойында 10 гектар жер телімі бар. Таудың суы тоқтаусыз, көлшіктер үнемі тазарып отырады. Сәйкесінше өнімі табиғи таза. Мұнда 4 бассейн мен 150-ден аса бөшкілер бар. Шаруашылықтың жылдық қуаттылығы 250 тоннаға жетеді. Тек бір әттеген айы балық азығы мен уылдырық түгел шетелден келеді. Алайда сапалы өнімге нарықта сұраныс зор. Біздің балыққа экологиялық жағынан таза болғандықтан біздің балығымызға өте сұраныс өте жоғары. Өйткені көріп отырсыздар, қандай таза суда өсіп жатыр. Уылдырықтарын біз Еуропадан аламыз, Польша мемлекетінен және Дания мемлекетінен аламыз. Оны арнайы өзіміздің инкубаторының хозяйстволарымыз бар. Сол жерде 5 граммға дейін сол жерде өсіреміз. Үйірде артизандық сумен толық қамтамасыз етілген сол жерде өсіреміз. 5 граммдық шабақтар осы бөшкелерде жеке-жеке салмағымен бөлініп, ерекше күтіммен өсіріледі. Қызық естілетін шығар, балықтарды ванналарда шомылдырамыз дейді мамандар. Олар тауарлық деңгейге, яғни 350 граммдық салмаққа жеткенше, 7 ай уақытқа жет болады. Қазір бұл қазандықта салмағы 21 грамм шығатын 261 килограмм шабақтар бағылып жатыр. Шаруашылыққа ай сайын салмағы 5 грамм болатын шабақтан 100 мың данасы жеткізіледі. Олардың күтімінің жақсы жаман болуына қарай 70-90 пайызы қатарға қосылады екен. Ал бір қызықты дерек айта кетейін. Балықтың жейтін жемі олардың көзінің көлемімен бірдей болады. Үлкен балықтар үлкен-үлкен түйіршіктегі жемдер жесе, ал мына кішкене шабақтар мына өздерінің көзінің көлемімен бірдей дәл осындай ұсақ жемдерді жейді.
балықтарға әртүрлі ванналар жасаймыз, көптеген препараттармен жұмыс жасаймыз. Оларды формалинде, метилен синейде шомылдырамыз. Сол арқылы біз балықтардың көптеген ауруларын алдын аламыз. Ол балықтарға жара шығады сырттарына, және де асқазандарында, қорымда дұрыс жемеген асқазанда, ішек жолдарында аурулар болады. Солардың барлығын қадағалап, ол аурулардың жол бермеу үшін алдын алып қадағалау жұмыстарын жасаймыз. Бұл бойжеткен Қазақ ұлттық университетінің 4-ші курс студенті. Теориядан гөрі практиканың әлде қайда берері көп екенін жақсы біледі. Сәйкесінше форель шаруашылығында балықшылар мектеп ашылған 6 айдан бері жұмыс істеп келеді. Жүйелі білім алған жас маман осы мектепке келіп болашақ жұмысын көзбен көріп, қолмен ұстап үйренді, тиесіліне игерді. Іздегенге сұраған деген қазір елдегі тапшы мамандарды әзірлеуге аталған шаруашылық өз үлестерін біргісідей қосып отыр. Аз уақыт ішінде жас шамасы әртүрлі 30 шақты ихтиолог маман дайындаған. 6 ай болды құрылғанына. Қазіргі таңда 30-ға жуық шәкіртіміз бар. Оның оны шаруашылық ашты деп айта аламыз. Біз балық мектептің 10 жылдық тәжірибемен бөлісе аламыз. Біріншіден ерекшелігі, екіншіден аз шығынды, көп өнімді шаруашылық ашуға көмектесе аламыз. Үшіншіден 70% бізде практика, 30% бізде теория болады. Аталған балықшылар мектебі келесі жылы 600-ден аса шәкірт тәрбиелеуді жоспарлап отыр. Мамандар бұл бастама елдегі балық шаруашылығының санын көбейтуге өз септігін тигізеді дейді. Ал дүниежүзілік денсаулық сақта ұйымы әр адам жылына 16 келе балық етін жегені жөндесе, бізде бұл көрсеткіш небәрі 4 келеге әрен жетеді екен. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Германияда алғашқы COVID детектив қызметі пайда болды. Ал Түркияда дауыл соғып әпсетте қаланың астан кестеңін шығарды. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. Германияда COVID детектив қызметі пайда болды. Әлемде алғаш пайда болған вакансия жұқпалы ауруларды зерттеумен айналысатын Роберт Кох атындағы институтта жарияланған. Карантинде отырған науқастардың кіммен араласып, қайда барғаны және диагноз қойылғанша хал жағдайын телефон арқылы біліп отыру COVID детективтің міндеті. Арнайы мәліметтерді электронды базаға кіргізеді. Науқастың үйіне барып, тест алуға да әрдайым дайын болуы керек. Бұл қызмет түріне көбіне медициналық білімі барларды қабылдайды. Түркияның туристік қаласы Анталияда дүлей дауыл соғып, бірер сағатта қаланың астан кесенін шығарған. Сағатына 80 шақырым жылдамдықпен соққан жел ағаштарды құлатып, ғимараттардың шатырын ұшырып әкеткен. Мұнан бөлек бір мешіттің мұнарасы құлаған, сондай ақ қатты нөсермен бұршақ жауған. Табиғи апат салдарынан бір адам көз жұмды дейді жергілікті билік өкілдері. Дауыл ұшырып әкеткен аялдама автобус күтіп тұрған 28 жастағы әйел адамды басып қалған. Шведтік журналист Ким Валды өлтірген үшін өмір бойына бас бостандығынан айырылған Питер Мацен түрмеден қашып кетті. Даниялық инженер өнертапқыш Копенгаген маңындағы түрмеден небәрі 500 метр ұзап ұсталған. Мамандардың айтуынша ол түзету мекемесінен қашарда күзетшілерді бомба жарам деп қорқытқан. Сондай-ақ кепілдікке бір азаматты алып шыққан. Мацен жарылғыш құрылғысы бар белбеуді байлап шыққан және қолында тапаншаға ұқсас зат болған. Топтаман ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Елімізде мемлекеттік қызметшілерге рұқсат етілген сыйлық құнының шегі алынып тасталды. Ол бойынша енді депутаттар, судьялар мен А корпусының мемлекеттік қызметшілері, квазимемлекеттік сектор басшылары және олардың отбасы мүшелері де тарту таралғы мүлде алмайды. Жаңа заң республикада 16 қазаннан бастап күшіне еніп отыр. Бұл туралы бүгін Жетісу медиа ақпараттық алаңында бақ өкілдерімен кездесуде айтылды. Облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің мамандары саладағы өзгерістер мен толықтыруларды түсіндіріп өтті. Ақпарынша, заңнамада көрсетілген шектеуге мемлекеттік қызметшінің жұмыстағы жетістіктері және басқа да еңбектері үшін берілетін сыйақылар жатпайды. Сондай-ақ шенеуніктерге шетелдік банктерден шот ашуға да тыйым салынып отыр. Жалпы жоғарыда айтқан заң бұзушылық көрініс берсе, олар 600 айлық есептік көрсеткіш көлемінде әкімшілік айыппұл салынады. Бұрында бір жемқорлықтың аясында бірінші басшыларға ғана кірген болса, қазіргі кезде
жаңағы сатып алу бағытында бухгалтерлік жаңағы ішкі қаражаттарға қолы жететін функциясына кіретін азаматтар, яғни осы бағытта жаңағы сыбайлас жемқорлықтың жаңағы ограничениеге кеп түсіп жатыр. Мониторинг бүгінгі мынау аталған заңдарға енгізген өзгерістер болашақта жергілікті біздің департаменттің жаңағы мемлекеттік департамент государственной службы осы кісілер арғай осы бағытты бірлесіп отырып осы жұмыс жалғасатын болады. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпараттар легі осындай болды. Келер күні амандықта ауышайық. Сау болыңыздар.